Жоғалып кеткен ер адамды тауып, отбасына қайтарды. Оқиға Келес аудандық полиция бөліміне жергілікті тұрғын арызданады. Әйел адамның айтуынша, інісі үйден белгісіз бағытқа шығып қайта оралмаған. Жақындары жоғалған азаматты іздеп таппаған соң полиция қызметкерлерінен көмек сұрапты. Аталған жайт Келес аудандық полиция бөлімінде бірден тіркеліп, адам жоғалу жайты бойынша қажетті шаралар жүргізілді. Тәртіп сақшылары ер адамның баруы мүмкін ауыл аймақты түгел қарап, көрген білгендерден сұрастыру жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде полицейлер жоғалған ер адамды Шымкент қаласынан тапты. Анықталғандай, денсаулығында ақауы бар ер азамат Шымкент қаласына барып көшеде түнеген. Келес ауданының полицейлері бірден жедел іздестіру іс-шараларын жүргізді. Жақын аймақтарды аралап туған туыстарынан және көрген білген тұрғындардың барлығының арасында сұрастыру жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде ер азамат бірнеше күннің ішінде анықталды. Яғни полицейлердің анықтауы бойынша жоғалған ер азамат Шымкентте көшелердің бірінде түнеп, сонда қыдырып жүрген болып шықты. Сондай-ақ полиция қызметкерлерінің жедел іздестіру шараларының нәтижесінде бауырының аман-есен табылғанына қуанған тұрғын полиция қызметкерлеріне ризашылығын білдірді. Бүгінгі таңда ер азамат дін аман отбасымен бірге. Келес ауданынан Дарбек Оңласын, Нұржан Ақжол, жаңалықтар.